Бүгін Украинадағы қарулы қақтығыстың басталғанына 56 күн. Қазір түрткіл дүниенің төрт бұрышы Мариуполь қаласына көз тігіп отыр. Ресей әскері ондағы Азовсталь металлургиялық комбинаты аумағындағы украиналық жауынгерлерді өз еркімен берілуге шақырды. Алайда ондағы сарбаздар бұл талаптан бас тартқан. Украина билігі комбинат аумағында әскерилерден бөлек жүздеген тұрғынның барын айтады. Ал Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері ертеңнен бастап елде төрт күндік оқ атпау тәртібін жариялауға шақырып отыр. Ресей әскері жарты миллионға жуық тұрғыны бар Мариупольді наурыздың басында қоршау алған болатын. Осы күнге дейін қалада берілмей тұрған бір ғана нысан қалған еді. Бұл 100 жылдық тарихы бар Азовсталь комбинаты. Оның ауданы 11 шаршы шақырым. Салыстыру үшін айтатын болсақ, бұл Ватиканнан 25 есе үлкен аумақ. Кеңес одағы кезінде мұнда бомбадан қорғану орындары болған. Украинаның әскери теңіз күштерінің 36-шы бригадасының командирі Сергей Валынскийдің айтуынша, нысанда жауынгерлермен қоса жүздеген бейбіт тұрғын бар. Ол бейне өндеуінде 500 сарбаздың жарақат алғанын да хабарлады. Сол себепті командир әлем елдерінің басшыларынан комбинат аумағындағы адамдарды қауіпсіз жерге көшіруін сұрап отыр. Ресей тарабы украиналық жауынгерлерден қаруын тапсырып, өз еркімен берілуді талап еткен. Бұған дейін де ұқсас ұсыныс жасалған. Алайда украиналықтар одан бас тартқан еді. Еще раз призываем официальные власти Киева. Киевті тағы да ақылға сай әрекет етуге шақырамыз. Яғни жауынгерлерге қарсы тұрудың еш мәні жоқ екенін түсіндіріп, аймақтан кетуге бұйрық беруге үндейміз. Алайда бөлімше командирлері Украина билігінен ондай тапсырманы ала алмай қалуы мүмкін екенін түсіне отырып, оларды өз бетінше шешім қабылдап қаруын тапсыруға шақырамыз. Ресей басшылығы олардың қауіпсіздігіне кепілдік береді. Мариуполь мэриясы өкілдерінің хабарлауынша, қазір мұнда 130 мыңға жуық тұрғын бар. Олар халыққа азық түлік пен медициналық көмек қажет екенін айтады. Вице-премьер Ирина Верещук Ресей жағымен бүгін қаладан гуманитарлық дәліз ашуға келіскенін жеткізді. Ол арқылы әйелдер, балалар мен қарттар эвакуациялануы тиіс. Президент Владимир Зеленский ресейлік жауынгерлер жасыл дәлізді ұйымдастыруға кедергі келтіріп жатқанын айтады. Ситуация в Мариуполе залишается без змін максимально. Мариупольдегі ахуал еш өзгерген жоқ. Жағдай өте ауыр. Ресей әскерлері адамдарды құтқарудың кезгелген әрекетіне қарсылық танытып жатыр. Қазір ресейлік жауынгерлердің бақылауындағы аумақтағы 10 мыңдаған тұрғының тағдыры беймәлім. Біз бұған дейін тұтқындар алмасу туралы ұсыныс жасаған едік. Алайда өкінішке қарай оған жауап алған жоқпыз. Қазір Харьков қаласында атыс шабыс үдеп барады. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, кеше мұнда көп қабатты үйлер мен супермаркет зымыранмен атқыланған. Шабуыл салдарынан 4 адам көз жұмып, тағы 16-сы жарақат алды. 10 көлік жай өртеніп кеткен. Бұл ретте билік тұрғындарды топ болып жиналмай, бомбадан қорғанатын орындарға жасырынуға шақырып отыр. Около 11 часов вечера. Түнгі 11-лер кезінде жарылыс дыбыстары естілді. Ешкімнің баспалдақ алаңына шықпағаны дұрыс болды. Өйткені шыны сынықтары тиіп, адамдар көз жұмып, не жарақат алуы мүмкін еді. Көрші ата жақын жердегі күзетте жұмыс істеген, күнде дүкенге азық түлікке барып келетін. Атыс басталғанда бәрі жан жаққа қаша бастады. Кейіннен мына жаққа шыққанда әлгі атаның қайтыс болғанын көрдік. Ал Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері Украинадағы қарулы қақтығысты 4 күнге тоқтатуға шақырып отыр. Олардың айтуынша, бұл гуманитарлық дәліз ашу үшін қажет. Бейсенбіден бастап Украинада 4 күнге оқ атпау тәртібін жариялауға шақырамын. Елдегі гуманитарлық ахуал өте күрделі. Кейбір өңір тұрғындарында тамақ пен дәрі-дәрмек жоқ. Қазір 12 миллионнан аса адам гуманитарлық көмекке мұқтаж. Олардың көбі Мариуполь, Херсон, Донецк пен Луганск қалаларының тұрғындары. Өкінішке қарай бұл сан артуы ықтимал. Болжам бойынша алдағы уақытта Украинада қалған халықтың 40%-ne гуманитарлық көмек қажет болуы мүмкін. Жалпы Біріккен ұлттар ұйымы өкілдерінің пайымдауынша, биыл Украина егінінің 1/3-ден айырылуы мүмкін. Олар егіс алқаптары мен инфрақұрылымның бүлінуі салдарынан азық түлік қауіпсіздігіне қауіп төніп тұрған айтады. Мұндай жағдайды болдырмау үшін халықаралық бірлестік сарапшылары шұғыл түрде 115 миллион доллар қажет дейді.